Мінекей алдымызда Кореядан келген көліктер, және мына жақта автобөлшектер, яғни бампер, алдыңғы мордалар бар, тағы да басқа заттар бар. Барлықтарын қазір асықпай түсіндіретін боламын. Ассаламу алейкум баршаңызға. Мен соңғы уақытта видео шығарып жатырмын, бірақ сіздер бұрынғыдай просмотр жақтар өте азайып баратыр. Сол себепті қазақ аудиториясын дамытуға сіздер үлкен атсалысыңыздар. Яғни достарыңызға, таныстарыңызға жіберіңіздер, лайк басыңыздар. Ал енді видеоны біз жалғастыратын боламыз. Енді мына жерде қазір Кореядан келген Grandeur Kia Kasem көлігі бар, Carnival, Kia Sorento көліктері. Барлық көліктердің бағасын сіздерге айтып беретін боламыз. Ал енді мына жақтан мынау тұрған заттар бар ғой. Осы заттарды келіп тапсырыс беріп алып кетсеңіздер болады. Қырғызстан мен Бішкек пен Қазақстан ортасы өте жап жақын. Алматыдан келсеңіздер де, жалпы қай өңірден келсеңіздер де келіп таңдап алып кетесіздер. Және VIN-код пен кез келген көліктеріңіздің бөлшектерін алсаңыздар болады. Бұл үлкен жетістік. Осындай қазір сіздерге үлкен бір жағдай жасаймыз. Және немесе артикул код бар тауардың, соған тапсырыс берсеңіздер болады, сол кодтарды жіберіп. Мінекей мына жақта алдыңғы мордалары бар. Енді мына жақта көбінесе Hyundai Sonata көліктері, газ немесе бензин, осы тұрған тауарларды алсаңыздар да болады. Және карго, примерно бір авиадоставка, кішкентай заттар болатын болса, примерно бір аптаның көлемінде келеді. Ал егер контейнермен келетін болса, 2 апта, 3 аптада келеді. Мені білесіздер, қанша уақыттан бері көлік саласында барлығын прозрачно жұмыс жасаймыз. Мінекей қазір мынау ішіндегі менеджер адам маған полный көліктерді бағасы жылын барлығын есептеп жазып берді. Мінекей осы көліктер, енді бұл көліктердің бағасына доставка Қазақстанға қосылады, және Қазақстанда утилизациялық алым төленеді, және первичный регистрация төленеді. Енді ол несіне байланысты? Мысалы 2022-23-терге төленбейді, ал 17-ден төмен қарай, жалпы 2021-ден төмен қарай, первичный регистрацияны 1,850,000 теңге төлейсіздер. Енді примерно бүту бағаларын мен видеоның астына қарай жазатын боламыз. Ал енді біз бірінші болып Kia Sorento Kasem-нен бастаймыз. Қолымда мінекей бірнеше кілт, әдейі барлығын бірге алып жүрмін. 18,000 мінекей 685 километр жап жаңа. Полный комплектация, панорама, видеорегистратор, стройный барлығы бар. Оталдырып көрейік, капотын ашайық. Енді бұл гибрид болғандықтан тоқтың күші бар. Бірекен аңғарыңыздар, бұл жақта 1.6 турбо бензин гибрид. Мінекей бұл кәрістердің жасап шығарған моторлары өте керемет болады, оңайлықпен бұзыла бермейді. Көп адам қазір Қазақстанда гибридтен қорқады ғой, бірақ Қырғызстанда жалпы гибрид өте сервистар өте көп, жақсы дамыған. Себебі бұл жақта бензин біздікінен қарағанда қымбат. Мінекей 360 градус камерасы бар, полный дөңгелек размері. Дөңгелек размер 235, 55, 19 размер. Артқы сиденьесін қарайық. Мінекей капитанский сиденье, арт жағында тағы да 2 адам отырады, жалпы 6 адамдық. Мына жағында USB порттары және 220 вольт, үйдегідей қолданасыздар. Ноутбуктеріңізді тағы да бастаттары зарядтасаңыздар болады. Бұл жалпы пикникке шыққан кезде өте керек болады. Мінекей таудан түсу батырмасы, 360 градус камера, климат контроль және авто сиденье екі жақта да. Задний подогрев сиденьесі бар. Жалпы полный комплектация. Мынада беспроводный зарядкасы бар. Удержание полосы мінекей. Парогтары бар. 2022-04. Диплом сиденье. Память сиденья. Өте жақсы. Одан кейінгі Kasem-де
Noblez комплектация, қара түсті, алдында дистроник бар, мінекі фараның бәрі өте жақсы. Дискілер үлкен. Жалпы бұл Kia Ceramic көлігі жүрісі жағынан бизнес класқа келеді. Бұда 2.4 бензин, 3 литр бензин және 3 литр газ бар. Салоны қоңыр, память сиденье бар. Мінекі плав сиденье, кожен салон. Мінекі удержание полосы, датчик слепых зон. Өте керемет, 151 мың километр жүрген. Барлығы тазап, пробег айналмаған, оригинал. Мінекі тілін англиси тілге ауыстырып қоямыз. Дузоны климат контроль. Мына жақта, оху, мына жақта, қараңыздар, кішкене азайтайық. Мына жақта рульда ұстатын бар, екі жақта да салқындататын ұстатын ручник, автохол, және мына жақта бірекі шторканы осылайдан. Режим драйв, мінекі эко, нормал, спорт деген сияқты. Өте жақсы. Көлік көріп тұр, өте жақсы қараған. Мінекі самый полный комплектация. Керемет. Енді арт жағына отырайық. Арт жағына қарайтын болсақ, шторкасы бар, күннен қорғанатын орны қыстатын. Арт жағында мультимедиасы, управлять ететін стакан салғыш. Мінекі качествосы әлдеқайда бөлек қой корейский. Даже Камридан кожаның качествосы мықты. Бұл жақта енді мындай запаска дөңгелек жоқ, бірақ корейский барлық көліктерде осындай жел үрлейтін клейі барлығы бар. Арт жағында рекуратель және USB быстрая зарядка. Жақсы. Жалпы машинаның состоянсы өте жақсы. Мінекей, мына жақта новый 2023 жылғы Kia Carnival дизель 2.2 всего лишь 10 километр жүрген, сигнатура, яғни сигнатура комплектация, ценасын бәрін жазып қойған екен, $55,000. Енді бұған тек қана доставка автобус $300 қосылады, болды. Мінекей, керемет, полный комплектация, тоже қара түсті, дистроник бар, 360 градус камера бар екен, панорама бар, дискілер новый, жәп жаңа. Задний нелері диодовый. Қазір енді даже монитор бар. Прикинь. Енді ана жақтан ашып көрсетпей қойын, енді примерно түсінесіздер. Мінекей 36 километр деп тұр, салафанда тұр. Мінекей мына жағында барлығы бар. Орны қысатын, салқындататын, скорость салатын, ручник, дозоны, климат контроль, зарядтайтын, даже салафандар ашылмаған мощный. Тем более қоңыр салон богатый. Мінекей бір кнопка басасыздар автоматически. Капитанский кресло. Мінекей алдыға артқа. Бұл мынау ғой, мынаған көмектеседі. Мына жақта монитор 220 вольт, пикникке шыққан кезде жалпы керек болады. Стакан салғыш суырмасы бар, екеу астында және үстінде. Мінекі USB порттары, шторкасы бар, мінекі панорама. Арт жақта екі орын, сонда біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау и үш орын бар, тоғыз орын. Жалпы семейный полный. Егер байына алты орынды қолдансаңыздар болады, арт жағы чисто как багаж ретінде болады. Или когда көп адам отыратын болса да болады. Мінекей полный салафанда заттар салатын. Мінекей мына жақта барлығы прикуритель. Немесе байынан самый последний орындықты бай қойсаңыздар болады. Бұл жақта тағы да үш адам отырады. Ну, баш айтқанда кішкентай балаларға арналған. Кішкентай
детский сидение. Мен үлкен адамдар алыс жоқ кішкене шыдамайды. Мінекей. Жақсы, хабарласыңыздар. Бұл Қазақстанға барған кезде утилизациялық алым 920 мың төленеді. Первичная регистрация всего лишь 1000 теңге. Сонда за доставку Алматыға примерно $300. Жақсы. Мінекей мына жақта енді Grandeur көлігі бар, 2017 жылғы 3 литр завод сүйегі газ, 181 мың жүрген. Комплектация средний, белый, $17,000. Бұған сіздер первичный регистрация төлейсіздер және утилизацияңыз бар. И все. Қазақстанға дейін бір $300 доставка болады. По кузову қарап көрейік, жақсы. Жалпы Grandeur, KSM көліктері Kia, Kapiati, Hyundai санаттан қарағанда әлдеқайда мықты, тіпті мен 100% гарантия айта аламын. Даже Toyota Camry 70-75-80 барлығынан мықты деп. Енді Toyota Avalon мен тең келеді. Мінекей іші қара салон. Бұлай сиденьесі бар. 2017 жылғы. Мінекей 182 000 километр жүрген мультируль. Мынау видео жоқ, видеорегистратор емес, видеорегистратор бар. Кстати, алду сиденье неге водитель жақта, подогрев сиденье екі жақта да бар, подогрев руль. Мінекей монитор, ручник, режим драйв, бәрі бар. Кілт деп тұр. Мінекей от алдырдым. Жалпы газбен жүретін көліктер қатты шаршамайды, себебі өте бұлар жеңіл жұмыс жасайды. Өйткені газ двигатель, газ өзі моторға нагрузка баша түспейді. Бұлар миллионлік деп айтылады Корея мемлекетінде. Мынау пробег даже миллионға дейін, даже миллионнан аса да жақсы жүре алады. Керемет, жақсы. Мінекей барлығы бар. Арт жағын көрсетейін. Артында сиденьесі даже деген 180 мың километр ұқсамайды, жап жаңа. Мінекей тап таза зат салғыш, бүргілепкасы, стакан салғыш. Керемет. Мінекей задний видеорегистратор бар. Даже қараңызшы, даже мына наклейка заводской 2017-ден бері вообще ашылмаған. Жалпы корейстер машинаға өте жақсы қарайды. Керемет. Одан кейін бізде KSM. Бұл байынан қара түстіге қатты ұқсап тұр, бірақ мына күнге шыққан кезде ғана кішкене көк болып шығады екен. Былайша айтқанда анау не сияқты Porsche, BMW машиналар да бар тоже осындай. В основном қара түсті болып көрінеді, бірақ осындай көк екен. Хамелеон цвет. Бұның комплектациясы анаған қарағанда кішкене полный екен, Grandeur-ға қарағанда. Қазір өкінішке орай батарейкасы отырған, сол себепті примерно енді сыртынан көрсетемін. Жалпы ана жақта KSM-ді көрсеттім ғой, бұл да сол сияқты. Мына жердің бұл асфинадой не скотч, сол себепті ешқандай уайымдамаңыздар, бәрі жаңа. Енді примерно бұның бағасы, мына жақтан қазір қараймыз. Kia KSM 2018 жылғы 3 литр заводской газ, 122 000 жүрген, Noblesse комплектациясы, бағасы $19,000. Бағана ғой бензин болған, но заводской газ. Жалпы жобамен көліктерді көрсетіп болдық. Тағы да сұрақтарыңыз болса, менің WhatsApp нөміріме, тікелей нөміріме хабарласыңыздар. Мынау тұрған бағаларға мен сіздерге тағы да түсіндіре кетейін. Мынау тұрған баға не қосады? Ең бірінші $300, $200 Алматы қаласына дейін жеткізіп аласыздар. Енді өздеріңіздің автовоздарыңыз болса, эвакуатор болса, өздеріңіз алып кетсеңіздер де болады. Мынау тұрған бағалар қазір скидкасымен есептелген, кішкене төмендетіп есептеді.
Жалпы мына көліктерге 2022-23 жылғы көліктерге не төленеді? Растаможка, НДС, пошлина ештеңе төленбейді. Тек қана утилизациялық алым, первичная регистрация төленеді. Одан кейін болып номер алып кете бересіздер. Енді мына жақтан 2018-19 жылғы көліктерге первичная регистрация 1 820 000 теңге төленеді. Утилизациялық алым объемы 2-ден жоғары болса, 2-ден 3-ке дейін 920 000 теңге төленеді. Номерге 15-16 000 теңге төленеді. Ал егер объемы 3-5 көліктерге тоже 1 900 000 теңгедей, 1 800 000 теңге утилизациялық алым төлейсіздер. Сіздерге ақпарат түсінікті болды деген ойдамын. Хабарласыңыздар. Сіздерге қолдан келгенше осындай жақсы-жақсы контенттерді түсіріп жіберетін боламыз. Бізге қолдау білдіріп, өздеріңізді достарыңызға, таныстарыңызға жіберіп, осы қазақ контентін дамытуға атсалысыңыздар. Осындай елімізге, Қырғызстанда болып жатқан дүниелерді Қазақстан алып келуге атсалысып жатырмыз. Сіздерге сол хабарды заказ беру үшін сонау Корея мемлекетінің адамды жұмсамайық, осы Қазақстанда отырып, компьютермен осына запчасть бересіздер, компьютермен отырып, көліктердің тікелей сайтпен таза адамдардың, баш айтқанда, прозрачный историясымен қарап отырып, тапсырыс беруге болады. Келу уақытысы бұрынғыдай емес, қазір осы компанияның өзінің каргосы бар, барлығын өзі бақылап, астрешка жасап, геолокация жіберіп отырады, әлде қайда жұмысымыз бұрынғыдан қарағанда жеңіл болады. Сіздермен бірге болған Нұрлан, Идеал Авто, Вонгу компаниясы бірге. Жақсы сау болыңыздар. Келесі видео жоқ қаншамақта сау болық. Сізге керемет көлік бұйырсын, істеріңіз Алла берекет берсін, армандаған көліктеріңіз Аллах тағала нәсіп етсін. Жақсы сау болыңыздар.